Hello everyone, how are you today? The theme of our lesson, that's me in the picture. Today we speak about past continuous and the prepositions of time and place. Саламатсыздар ма құрметті қатысушылар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы мына суреттегі менмін. Және грамматикалық тақырыбымыз өткен шақ, созылмалы өткен шақ және де предлогтар, ағылшын тіліндегі уақыттың және бір мекен жайдың орынның, яғни предлогтары деп айтайық. Себебі предлог дейміз қазақша көп жаңағыдай біз қолданбаймыз. Біз жалғау ретінде білеміз, Енді біз демонстрациямызды қосып, past continuous деген тақырыпқа көшейік. Бір минут, жоғары көтере салайын. Так, past continuous, созылмалы өткен шақ деген не ол? The past continuous tense, also known as the past progressive tense, Біз осы созылмалы өткен шақты ағылшын тілінде іс-әрекеттің жалғасып жатқанын немесе іс-әрекеттердің мысалы созылмалы түрін айтамыз, And how we format this tenses, яғни бұл осы шақты, яғни осы өткен шағымызды біз қалай жасайды екенбіз. At the first we need the was and were. Бізге ол үшін was және were керек, және verb with ing. ing мен бізге етістігіміз керек. Ең алдымен we use past continuous. Past continuous is used to describe something that was happening continuously in the past, or when another action interrupted it. Яғни бұл дегеніміз, біз бір іс-әрекет істеп жатқан кезде, яғни ол екінші іс-әрекетпен келіп, мына біздің іс-әрекетіміздің бөлінуі, бөлініп кетуі. For example, бір ең оңайды алайықшы, I was making dinner, мінекей. Яғни мен тамақ істеп жатқан кезде, немесе ол келген кезде мен тамақ істеп жаттым, I was making dinner when she немесе he arrived. Яғни мінекей. Бұл бізде болымды сөйлем, ағылшын тілінде білесіздер, сөйлемнің үш түрі бар: болымды, болымсыз және сұраулы сөйлем. Болымды сөйлем, жоғары жағына плюс қойып қояйын. Мынау сөйлем біздің іс-әрекетіміз созылмалы түрде жасалынып жатады, яғни екінші іс-әрекетпен бөлінген түрі дедік, Сонымен қатар біз мысалы бір определенный, бір арнайы бір уақытта не істегенімізді айтқымыз келсе, сол кезде біз оны қолданамыз, We use past continuous when we want say about what's happening at a special time in the past. Мысалы, for example, we were eating, we were eating at 6 o'clock, яғни кешкі сағат 6-да біз тамақ жеп жаттық дейік, eating dinner деп қоса салайық, кешкі 6 болғандықтан dinner деп жаза салайық. Енді біз қалай жасаймыз? Бірінші subject, бастауыш, одан кейін біздің мінекей қосымша етістігіміз және біздің ing етістігімен бірге жасалынған eating етістігіміз. Дұрыс қой? Ары қарай object, тоқтауыштар ары қарай жасалына береді. Сонымен қатар біз екі іс-әрекетте, созылмалы екі іс-әрекетті, яғни қолдана береміз, Мен кітап оқып отырған кезде ол кино қарап отырды деп айта береміз, ағылшын тілінде. Ол кезде while I was reading book, яғни ол she was watching TV дедік, Ол бізде болымды сөйлемнің түрлері. Енді біз үшінші болымсыз сөйлемнің түрін құрайық. Болымсыз сөйлемнің түрі, яғни бізде not арқылы жасалынады, Енді бұл жерде біз did деген
қосымша етістікті қолданбаймыз. Себебі созылмалы өткен шақтың өзінің қосымша етістігі бар, was немесе were, иә. Енді мен айтқым келіп отыр. I wasn't making dinner. I wasn't making dinner, иә. Яғни біз not деген қосымша етістігімізді, то есть not деген частицамызды, not деген яғни қосымшаны біз was, were қосымша етістігінен кейін қолданамыз. I wasn't making dinner. Кеттік. Енді we were not eating. Бұл біздің осы формасы. Eating dinner. Енді үшіншісі I wasn't, yeah. I wasn't reading book. Кеттік. Енді үшіншісі бізде сұраулы сөйлем. Ағылшын тіліндегі біздің сұраулы сөйлем қалай жасалынады? Ағылшын тілінде сұраулы сөйлем қосымша етістік пен есімдіктің орнын ауыстырылуы арқылы жасалады, ол шаққа байланысты. Мынау енді бізде өткен шақ болғандықтан was I making dinner? Келесі. Were we eating dinner? Және was I reading book? Мінекей. Яғни барлық жерге біз міндетті түрде сұраулы белгіні қойып шығамыз. Бұл бізде past continuous-тің, яғни созылмалы өткен шағымыз. Біз енді жаңа айтып кеттік, біз ағылшын тілінде предлогтар бар дедік. At, in және on деген. Осы үш жаңағы предлогты біз қалай қолданамыз, осы үш қосымшаны біз қалай қолданамыз. Бізде at дегеніміз көбінесе уақыттармен қолданылады. Мысалы, at 3 o'clock дейікші. Сағат 3-те дейік. Ой, тұрыңыздар. O'clock. Яғни сағат 3-те дейік. Немесе уақыттың бір кезінде, мысалы, түнде дейік. At night. Түн уақытысында дейік. Немесе at-ті қолданамыз біз мысалы таң атқанда, немесе күн батқанда деп. Енді бізде одан кейін in дегені бар. In дегенді біз көбінесе айлармен, жылдармен, ғасырлармен және ұзақ бір сондай период болады ғой, соның арасында қолданамыз. Мысалы in May, май айында, немесе үтір айында, жазда деп айтайын, in summer. Ары қарай то есть астыға былай түсірейін. Одан басқа мысалы 995 жылы деп айтады, мысалы in 1995. Немесе өткенде, жаңа өткен шақта, немесе келер шақта деп айтқымыз келгенде in the past. In the past, немесе in the future деп қолдана береміз. Енді біздің ең соңғымыз on, on деген қосымшаны біз көбінесе аптаның күндермен көп қолданамыз. Мысалы, жексенбі күні on Sunday деп айтамыз, болады. Немесе бір дата, толық датаны айтайықшы, мысалы, марттың 6-сы дейік, on, мен аяққа тұрып қоя салайын, on 6 March болады. Немесе бір қандайда бір праздникті айтайықшы, мысалы, менің туған күнім дейікші, менің туған күнімде. On my birthday. Немесе бір Рождествоны аласыздар, On Christmas Day. Яғни, біз at дегенді уақытпен, сағатта айтқан кезде қолданамыз. In дегенімізді айлар, жылдар, ғасырлар, немесе бір қандай да бір периодта айтқан кезде қолданамыз. Және on дегенді біз көбінесе аптаның күндері және даталармен бірге қолданамыз. Яғни, енді осы демонстрациямызды өшіріп, яғни келесі біздің
платформамызға көшейік. Мінекей, сіздердің алдыларыңызда платформамызда 4-ші тақырып, that's means the picture, оның бірінші тапсырмасы тыңдалымды ашып тыңдайық. Ал тыңдалымда мінекей сіздердің аудионы қоясыздар. Мына жерде жетіспей тұрған сөздерді естіп, яғни орнын толтырасыздар. Қазір 1 минут. Осыны істеп болғаннан кейін, оның астында сіздерде видео болады, иә? Осы видеоны мұқият қарап, яғни өткен шақ бойынша мына тестті жасауларыңыз керек. Бұл тесттің бәрін жасап болғаннан кейін, бізге, яғни ответті жібересіздер, иә? Оның ответін жібергеннен кейін келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмамыз біздің 4-ші сабақ оқылым, яғни оқу. Reading. Мына текстті мұқият оқып шығасыздар, бұны аударасыздар. Оқып аударып болғаннан кейін астындағы сұрақтарға жауап бересіздер. Осы сұрақтарды мына терезеге жазып болғаннан кейін отправить на проверку деген кнопканы басасыздар. Оны басып болғаннан кейін келесі жазу. Яғни жазылымды ашамыз. Оның ішінде мінекей мынандай бізде қосымшалар, предлогтар тұрады. Мысалы, in 2 рет дегеніміз in 2 рет қолданады, of 2 рет қолданады. Бұл бізде алдындағы біздің оқылымдағы тексттен алынған. Яғни соның ішіндегі сөздерді өздеріңіз қойып, тексеріп бізге жібересіздер. Оны жіберіп болғаннан кейін келесі тапсырмаға көшеміз. Яғни writing B. Writing B тапсырмасы бұл біздің өткен шаққа байланысты. Өткен шақтың біз 2 түрін салыстырмалы түрде өтесіздер. Біріншісі, яғни созылмалы өткен шаққа, немесе жай өткен шаққа, соның бәрін қойып, дұрыс вариантын таңдап болғаннан кейін, міндетті түрде сіздерге тест пройден, немесе тест не пройден деп шығады. Сіздер тестті 5 мәрте өтуге болады. Ары қарай келесі бізде тапсырмамыз writing C. Яғни бұл жерде біз мынау жақшаның ішіндегі тұрған сөздерді ашып, өткен шақты қоюымыз керек. Яғни созылмалы өткен шақ па, жоқ бізде жай өткен шақ па. Соны дұрыс формада қойып болғаннан кейін бізге бұл тапсырманы өткізесіздер. Яғни тапсырманы отправить на проверку деп шығады. Бұл тапсырманы отправить на проверку деп шыққаннан кейін келесі спикингті ашасыздар. Спикингті әлбеттегідей сіздерде сурет. Мына суреттің ішіндегі бір суретті таңдайсыздар. Және ол суретті сипаттайсыздар. Астында сұрақтары тұр мінекей. Осы сұрақтарға жауап бересіздер. Бұл сұрақтарға жауап беру барысында мына микрофонды басасыздар. Микрофонды басып болғаннан кейін сіздер бірінші сұраққа жауап беріп, сосын екінші сұраққа жауап берсеңіздер болады. Немесе телефондарыңыздан WhatsApp-та ашып, толығымен барлық сұраққа жауап беріп, оны мына жерде выбрать файл и прикрепить деп басасыздар, және оны бір аудиомен жіберсеңіздер болады. Бұл тапсырманы орындап болғаннан кейін келесі біздің тапсырмамыз үй тапсырмасы, үй жұмысы. Үй жұмысы homework'ты ашамыз. Бұның ішінде, яғни сіздерде жазылым, оқылым, то есть ең бірінші оқылым кетті. Мына тексті мұқият оқисыздар, аударасыздар, танысасыздар, және оның астындағы дұрыс, немесе дұрыс емес деген сұрақтарға жауап бересіздер. 1, true, 2, false деп жазсаңыздар болады. Ары қарай, мынау екінші жазылым тапсырмасында біз тек қана созылмалы өткен шақта жазуымыз керек. Тек қана созылмалы өткен шақтағы форманы дұрыс қолданасыздар. Жекеше түрде was және етістікке ing-ді қоясыздар. Көпше түрде were және етістікке ing-ді жалғайсыздар. Біз үшінші сөйлемізде мына берілген сөйлемді дұрыс қоюымыз керек, өткен шақта қоюымыз керек. Болымды қараңызшы. Positive sentence дегеніміз болымды сөйлем. Past progressive дегеніміз бұл past continuous. Мысалы, кешкі сағат 6-да
сенің отбасыңда дейді, your family were doing different things. Әртүрлі нәрсе жасады. Енді сіз жазасыз. Менің анам кеше кешкі сағат 6-да роман оқыды. Яғни осы сөйлемді толық жазып боласыздар. Жазып болғаннан кейін мына жерде тыңдалым. Осы тыңдалымды мұқият тыңдайсыздар. Мына жердегі календардың ішінде 16 датаны, қанша дата қандай екенін естіп, соны белгілейсіздер, иә? Ол үшін мынандай карандашты аласыздар, бүйтіп белгілеп, яғни фотоға салып жіберсеңіздер болады. Немесе мен бұны өшіре салайын. Оның астына мына написать, видите, ответ деген жерге даталарды жазып шықсаңыздар болады. Ең соңғысы бізде speaking. Speakingте мінекей. Мына сұрақтарға жауап бересіздер. Мына. Осы 13 сұраққа жауап бересіздер. 13 сұраққа жауап бергеннен сіздер білесіздер қалай жауап беретінін. Сіздер микрофон арқылы жауап берсеңіздер болады. Немесе WhatsApp'та бір аудио арқылы жіберсеңіздер болады. Осыларды жасап болғаннан кейін бізге міндетті түрде отправить на проверку деп жазасыздар, және сіздердің тапсырмаларыңыз бірге келеді. Ал құрметті қатысушылар, сіздерге сәттілік. Егер де сабақ бойынша, не платформа бойынша сіздерде сұрақ болатын болса, әрдайым біздегі WhatsApp'тағы чатымызға жазыңыздар, біз міндетті түрде жауап береміз. Сау болыңыздар. Goodbye.